Үкімет ұлттық қорға тағы алақан жайып отыр. Үш жылдық бюджеттің жыртығын басқаша жамай алмаған министрлер кабинеті бүгін мәжілістен ақша сұрай келді. Төменгі палата депутаттарды көп дауырға қоймай триллиондаған теңгені ұлттық қордан алуға болатын заң жобасын бекітіп бере салды. Алайда 143 түзетілген басты қаржылық құжат әлі талай өзгеріске ұшырауы мүмкін. Алдағы екі жылда республикалық бюджеттің трансферті 2 700 000 000 000 теңге көлемінде болады. Ал 2022 жылы аталған сомма 100 одан кейінгі жылдары 200 миллиард теңгеге төмендейді. Сөйтіп 5 жылдан соң ұлттық қордан кепілдендірілген трансферт 2 триллион теңгеге дейін түседі. Премьер-министрдің бірінші орынбасары әрі қаржы министрі Әлихан Смайловтың айтуынша, ұлттық қордан ақша бөлудің себебі қазір әлеуметтік көмектер мен жалақыларды көбейту салдарынан бюджет тапшылығы сезілген. Бірақ қаржы министрі бұған алаңдауға негіз жоқ деген сынай танытып отыр. Керісінше, қордағы ақша алдағы уақытта көбейе береді дейді Смайлов. Бұл бізге жалпы ұлттық қордың көлемін 60 миллиард доллардан келесі жылы 25 жылы 80 миллиард долларға дейін және 30 жылы 100 миллиард доллардан асыруға мүмкіндік береді.